Күн дүбірлі дүйсенбі күнтізбеде Ақпанның 14-ті армардақта ғайын Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде түскі танымдық орта толсын бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Бүгінгі біздің тақырыбымыз шын шеберге тұсау жоқ деп аталады. Он саусағынан балтамған өңірімізде небір өнер иелері, талант иелері, жалпы шеберлер көп. Солардың бірі Қазақстан бойынша алғашқы болып мұнаймен сурет салып жүрген суретшілер, сондай-ақ қыш құмыраны шаһарымызға алып келген алғашқылардың бірі суретші керамет жайында болмақ. Бағдарлама басында әңгімемізге тұздық болсын, сюжет көріп Мұнаймен сурет салатын талант иелері Аймұрат пен Тынышбекті танымайтындар кемде-кем. Шикізаттың көмегімен картинаға жан бітірген шебердің туындыларына сұраныс жоғары. Олар елімізде қаралтынға қылғаламды батырып, сурет салған алғашқы жандар. Жалпы енді бұл Мұнаймен Әзербайжан суретшілері, орыстың суретшілері бастаған енді әлем бойынша. Қазақстанда алғашқы рет өзіміз айналысып жүрміз, сен өзінің бір техника, технологиясы бар. Жалпы жақсы шығып жүр, соңғы кездерде сұраныс күшті. Қыш өнері көнеден бастау алған кәсіп түрі. Оның тарихы ғасырлар бұрын бастау алып, жасалу технологиясы жылдан жылға күрделене түскен. Бүгінде қыш қию ісімен айналысатын шеберлер көп емес, алайда өнімге деген сұраныс жыл сайын артып келеді. Осы бір өнер түрін қолға алған шебер Асхат Нұрмұханов қыш жасау технологиясына көптің қызығушылығын арттырып үлгерді. Мүсін мен кескіндеме бейнелі өнерінің түрі. Бұл салада жетістікке жету үшін күш жігер, ниет пен шыдамдылық маңызды. Ендеше талантымен талайды тамсандырған қос шебер бүгін студиямызда қонақта. Ендеше бүгінгі қонақтарымыз ерекше студиямызда таныс болыңыздар. Суретші Тынышбек Балтабаев және суретші керамист Асхат Нұрмұханов. Қош келдіңіздер, құрметті мырзалар. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Енді дейтін аптаның бірінші күні ол. Иә. Енді ауыр күн деп жатады көпшілік. Бүгін біз енді сол ауыр күнді сезінбес үшін сіздерді шақырдық. Енді өнеріңізді көрейін деп, сұрақтарымызға жауап алайық деп, енді өздеріңізбен бірге мынау студияңыздан ала келген технологиялар, аппараттар, картиналар, майлар, бояулар тала келіпсіз. Енді Тынышбек мырза, жаныңызда мұнаймен салынған суретті де байқап отырмыз. Енді 3-4 жылдың төңірегі болды ғой, осы істі қолға алғаныңызда. Енді осы 3-4 жылдай болып қалды. Аяқ алысы қалай қазіргі? Қазір уже бағыты жақсы. Өйткені ол өзіміздің де қолымыз үйренеді. Ол жылдан жылға тәжірибе алмаса да, тәжірибе аласың. Өзің дейтін қазір істеген жұмыстарыңа байланысты келесі жұмысыңды істеп болғаннан кейін келесі жаңа жұмысты қараған кезде соған қарап уже жұмысыңды толықтыра бересің. Жүйеге түсті ғой. Жүйеге түсті уже былай. Енді сұраныс та бар. Былай да қалай тапсырыстар да бар деген сияқты. Мұнаймен созылайсы. Енді бұл мұнаймен дейтін әрине жаңағы кескіндеме жиіпсі деп айтады ғой енді былай көбінесе дейтін. Қазақша енді жиіпсіне краскамен сурет салуға дейді әрине жетпейді не дегенмен де. Бірақ енді бір жаңаша бір ойлап тапсақ деп жаңағы қасымда Аймұрат жолдас балам бар, екеуміз доспыз ғой. Бірге сол осы мұнайды дейтін ойладық, қалай технологиясы, қалай істеу керек, не істеуіміз керек, қалай табамыз, соның бәрін бірге өзіміз іздендік, былай айтқанда таптық десек те болады. Қаншама басқа да дейтін шетелдің суретшілері бар, Америка, Канада, қай жерде мұнай шығады, сол жердің дейтін суретшілері бар, бірақ олар технологиясын айтпайды көбінесе. Енді олар енді сұрадық анадан қалай істейсің, ешқандай технологиясын айтқан жоқ. Өзіміз жаңағыдай іздендік, осы барыспен уже 3-4 жылдың арасында уже істеп келе жатырмыз.
Енді жылдан жылға бұлай қолымыз дейтін үйреніп келатыр. Қазір енді біздер тек мұнаймен Маңғыстаудың табиғаттары. Соны дейтін көп жарнамалаймыз олай айтқанда. Көп саламыз. Өйткені дейтін Маңғыстаудан шыққан мұнай болған соң Маңғыстау мұнай өзіміздікі. Табиғатты да өзімізден қосып салыватқан ойымызды өзімізден таныстырамыз. Түсінгенім, мұнай мен табиғатты салу оңайырақ сияқты. Енді бірінші алғашқы нелер ғой, сол қолды үйрету мақсатында. Одан кейін ары қарата енді портретке сала беруге де болады. Сосын шығармашылық жұмыстарды да сала беруге де болады. Енді жайлап-жайлап уже қосып келатыр шығармашылық жұмыстарымызды, былай краскамен де араластырып, бит-бит қалай енді қалай шығатынын оны дейтін болашақта көреміз. Енді жайлап-жайлап соған қол арасып үйреніп келатыр қожа. Бұйырса енді дейтін портретте де істеуге де болады бұнымен. Өйткені мұнай дейтін өте сұйық болған соң ол әрине оны жатқызып істемесең оны тіке тұрғызып істей алмайсың да. Сол себептен біздер жатқызып аккуратно асықпай, бірақ оған уақыт керек. Оның кебуіне ең көп уақыт алатын оның кебуі. Қанша уақыт? Енді кейбірде кейбіреулер дейтін жаңағыдай бір аптада қатты қою жағы жерсең уже бір апта екі аптаның ішінде кебеді. Ал біреулер дейтін бір үш төрт күнде кебеді, жаңағы жұқа жақсаң деген сияқты. Вот сондай жаққанына байланысты ол сол сұйықтықтың. Сосын ол бір жаққан кезде жаймен жақпасаң ол дейтін ыдырап кетуі мүмкін. Жайылып кетеді. Ұқыпты болу керек. Иә, ұқыпты болу керек. Бұл қалыңдығына да байланысты. Иә, қалыңдығына өте сұйық болған соң оның өте былай айтқанда тонкий деп айтады ғой қазақша, солай айтамыз. Солай жасау керек. Таза. Жақсы. Ұқыпты жасау керек. Иә, тазалықты талап етеді, ұқыптылықты, ең бастысы шыдамдылықты талап етеді. Иә, шыдамдылық керек. Енді Тұрышбек мырза, өзіңізбен бірге қылғаламды, бояуды да ала келген екенсіз. Ендеше осы студияда өзіңіздің өнеріңізге тағы бір тәнті болғымыз келеді. Қандай сурет салып бересіз? Енді қазір көрейік бір, енді бұл жерде табиғат жоқ, ештеме көрінбеген соң өзім ойдан бір, негізі қиялдан бір, өзім жаңағы ана жылқы дегенді жақсы көрем. Кішкентай кезімнен өз әкем дейтін көкпаршы болды, ат бақты, содан кейін өзім жақсы көрем сол. Сол жылқыны көп салам көбінесе. Ер қанатты, атты салғыңыз келіп отыр. Жақсы, ендеше іске сәт, алдағы уақытта әңгіме барысында сұхбаттасамыз. Иә, жайлап әңгімелесе берейік. Енді кезекте Асхат мырза, өзіңізді сөзге тартсақ, енді сіз де суретшісіз, қазір керамисіз. Жалпы енді керамика өнерін бірі білсе, бірі біле бермейді ғой. Енді алдын ала зерттеп іздеген мәліметіміз бойынша, бұл енді керамика өнері, бұл өнер қыш материалдар, оның ішінде саз, ол көркемдік түрді қоса алады. Қыш ыдыс, оның ішінде ыдыс аяқ, плиткалар, мүсіншелер және басқа да мүсін деген ақпарат бар. Қай жылда жасаған мүсінді? Негізі мен осы салада оқыдым, осы керамиканы. 2005-те Алматы қаласында Оралхан Сықпаев атындағы колледжде бұл керамика мамандығын оқыдым. Кейіннен ары қарай дизайн саласында да оқығасын, жұмыс істегесін, кішкене сала қалып қойды. Біраз ізденіп осы 2016-2017 жылдары Ресейге де бардым. Осылай жаңағыдай мастер-класстарға қатысып, сабақ алып, шеберлігімді күшейтіп, сосын 2017-те осы алғашқы болып Маңғыстауда қыш құмыра шеберханасын аштым. Содан бері міне жасатып жатырмыз. Бізде балаларға, үлкендерге мастер-класстар өткіземіз. Сосын өзіміздің производствомыз болды. Осылай жаңағыдай сувенирный продукция дейміз ғой. Сувенирная продукция, посуда, жаңағыдай әртүрлі бұйымдарды жасап, осы Маңғыстаудың халқына көрсетіп жаңағыдай ұсынасыз. Иә, ұсынамыз. Өнеріңіз ұсынасыз, қолыңыздан шыққан бұйымдарды ұсынасыз. Биыл 5 жыл болады екен бұл кәсіп түріңізге. Енді бұған дейін қандай жетістіктеріңіз болды? Ауыз толтырып айтатын шәкірттеріңіз бар ма? Шәкірттеріміз бар, шүкір. Қазір енді сол 5 жылда біраз мастер-класстар өткіздік. Біраз біздер жаңағыдай балдарға жаңағыдай енді пайдалы ғой бұл деген. Қызық, әрі қызық, әрі пайдалы. Балалардың
мелкий моторика дейміз ғой, соны, соған жақсы, жаңағыдай, творчестволық өсуіне жақсы баланы. Ой өрісі, шығармашылық ой өрісі не деген сияқты. Сондайға, сосын әртүрлі симпозиумдар қатып тұрам. Мына осы былтыр Шымкент қаласында осы симпозиумыз шақырған. Осында бір ортақ, бір үлкен 1.40 м скульптуралар жасадық. Мастер-класстарға Россия, жаңағыдай Питер, Москва барып тұрам. Жаңағыдай біраз ізденіп енді. Сосын бізде производство болды деп айтып кеттің ғой. Жаңағыдай өзіміздің осы Маңғыстауға келетінде өзі бір стилінде ерекше қылып ыдыстар жасадық. Қазірде енді бір себептер бар, кішкене қайтадан қолға аламыз. Үш жылда, осы төрт жылда үш шеберхана ауыстырдық. Енді әр шеберхана келген сайын ол уже жетістік деп ойлаймын. Әр шеберхана уже алдыңғы шеберханасынан әрине ауқымдырақ дейсің. Бір жаңағыдай енді современный түрде сондай бір келетін заманауи бағытта, шеберханаға осы жеттік деп ойлаймын. Әлде де жұмыс көп, жоспар көп, осының бәрін бірге алып келатырмыз. Енді бұған дейінгі тәжірибеңізді айттыңыз, әлде тоқтаусыз даму сатысын жалғастыра береміз дейсіздер ғой. Енді бұл керамика өнерін алғаш Ақтауға алып келген жылы, нақтырақ 2017 жылы шеберханаңызды ашқан кезде бұл өнер түріне алғашқы болып қызығып келгендер қанша жастағы адамдар болды? Бізде негізі 4-5 жастан бастап қабылдаймыз. Жаңағыдай ересек адамдар деп келеді. Енді шыны керек, бұл деген енді баяғыдан бар зат қой. Осы ата бабамыздан да қалды. Кішкене ұмытылып кетті. Сосын бұрын ол қалай болды? Атадан балаға осылай жалғасып келген кәсіп қой. Дәстүрлі түрде. Қазір бізді форматын өзгерттік. Осы құш құмыра қол өнерге қазір кез келген адам келіп көрсе болады. Сондай қызығушылық қазір көп. Сондай біздерде енді қарапайым адамға өнерге көп, былай айтқанда алыстау адамдарға сол өнерге бір қадам жақын қылып осындай бір возможность береміз ғой. Тек көріп қана қоймай, өз қолымен жасауына болады. Мәселен, менің алдымда тұрған бұл құмыралар. Қанша уақыт кетеді бір құмыра дайындау үшін? Бір құмыра жасау үшін енді бүкіл процесін айтқанда шамамен бір апта кетеді. Бір апта уақыт? Иә. Енді біз осындай гончарный кубтар жасаған кезде алдымен осылай глинамызды, саз балшықты дайындап аламыз. Сосын бір осындай станокта гончарный кубтар жасалғанда ол жобамен бір 15 минутта жасалады. Кейіннен ол жасап онымен бітпейді. Кебуі бар. Арнайы муфильдік печтер бар. Соған салып күйдіреміз. Өзің әр саз балшықтың өзің температура обжига деген болады. Ыстық пеште күйдіреді. Соған біздер арнайы күйдіреміз. Оның ішінде печте бір суыт күтіреді. Кейіннен ол осындай. Қазір алдыңызда тұрған ол осы бір печке салынып, бір процесті өткен көрінісі. Бұдан кейін, ары қарай, ол арнайы краскалары бар, бояулары бар. Сонымен бояланып, қайтадан печке салынып. Сондай енді жобамен бір аптада уақыт. Бір апта уақыт кетеді. Жақсы. Енді өз құрал жабдық керекті саймандарыңызды алып келген екенсіз. Енді мен үшін де өте бір қызықты болып отыр. Өйткені бұған дейін бұндай құмыраларды қолмен жасақ түгілі көзіммен көріп көрген жоқ. Енді Шаясат мырза, сізге де мүмкіндік берейік. Қазір енді бағдарлама барысында өнеріңізге куә боламыз. Бастай берсеңіз болады. Іске сәт. Енді Тынышбек мырза, білуімше енді мұнаймен салынған картина бағасы арзан емес.
Шамамен жарты миллион. Солай ма? Я оны жасыратын ештеңесі жоқ. Өйткені бұл мұнай мен жаңа айттым ғой. Бұл өте нәзіктікті қалайды. Көп еңбек талап етеді. Бұның дейтін, өзінің дейтін жаңағы қиындығы бар. Сосын өзінің жаңағы несі өте шыдамдылық керек. Бұл дейтін, кейбіреулер келеді, кейбір жаңағы мұнай мен үйретіңіз деп. Он үйреткен келеді, бірақ оларда көбінесе шыдамдылық болмайды да. Ол негізінде шыдамдылық керек, ол каждый, мысалы, біз құсап тек бетпе түрп-түрп-түрп шығарып тастаған келеді дейді. Ол шығарып тастау үшін ол қаншама еңбектенуіміз керек. Мысалы, біздер уже 3-4 жыл дейтін кәм тынбай күнде, күнделікті күнде жоқ дегенде біздер 4-5 сағат жұмыс жасаймыз ол. Сонда еңбекпен бұл келген затты жаңадан келген үйрет дейтін бала, мен дәл өйтіп шығарғым келеді бір күнде, бір сағатта дейді. Жоқ, олай істей алмайсың. Ол мүмкін емес ол да. Оның үшін сен дейтін, каждый өзінің дейтін этап деп айтамыз, па этапына жұмыс, сон өту керексің. Содан кейін, пожалуйста, келіп саласың. Сол себептен бұл дейтін, мұнаймен салу дейтін, әрине, жеңіл зат емес. Ол кейбіріңнің өзінің әдісі бар. Бұл дейтін жаңағыдай жылы жерге апарып қойып қоя салмаймыз. Оның әдейі өзінің температурасы бар, салқын температура қоясың. Сол жерде кебет. Сақтауының өзі бір бөлек оның дейтін. Әр өзінің дейтін техникасы бар, технологиясы бар деп айтамыз ғой. Вот сондай мәселеде. Ал тағы бір қызық сұрақ, мұнайды қаяқтан аласыздар? Кен орнынан сатып аласыздар ма әлде? Енді кен орнынан аламыз ғой, біздің Маңғыстауда енді анадан мынадан айтып қазір өзіміздің жолдас балдары бар, басқасы бар дегендей. Бір өтініш айтамыз енді дейтін, сірә келіп атсыңдар ғой, бізге бір азғантай бір мұнай алып келе ғой іште. Соны алып келеді, жолдас бұлай жүр, сөзімізді қалдырмайды, алып келіп, содан кейін жайлап осыдан алып жұмыс жасай береміз. Иә, кез келген мұнай түрі жарай береді ме, әлде мұнайдың қалдықтары болады, тағысын тағы өңделетін өңделмейтін болады? Кез келген мұнай болмайды, өйткені дейтін кейбір мұнайлардың жаңағындай парафині көп дейтін болады. Парафині көп мұнайлар, олар қою болады, олар оны дейтін, сосын оны қара болады содан кейін. Біздерге дейтін сортталған жаңағыдай кәдімгі мұнайдың өзінің қоңыр түсімен соны аламыз. Ең басты өңдіретін керек, түр керек дейсің. Мына жерде тұр, екі түрін алып келдім, біреуі дейтін қою, біреуі ашық. Сол екі түрі болады сол бізге. Сосын дейтін үшінші түрі болады, ол дейтін жаңағыдай сарғыштау. Оны дейтін жаңағыдай ең бірінші басында дейтін істеп алады оны. Оны алып келген жоқ, мен бакамда кішкентай жұмыс болған соң мына тек осы моментте істеп тастайын деп. Жақсы. Енді Асхаттың да жұмысына назар аударғым келіп отыр, өйткені енді Асхат мырза, пікір білдіріп отырсаңыз енді не істеп жатырсыз, қазір қандай процесс жүріп жатыр? Қазір алдымен әлі қазір бір құмыра жасаймын, соның алдында алдын ала кішкене дайындап жатырмыз. Қазір мына кішкене биіктікке көтеріп, сосын түсіріп, оны жұмсартып, сосын ішінде ауа болса, ауасы шығады, себебі олар кедергі жасайды. Сондай қазір процесс сондай болып жатыр қазір. Ыдыстағы кәдімгі су ғой, әлде өзінің? Жоқ, су. Кәдімгі су. Иә, сосын мына балшықпен уже араласқан кезде сол бояуын шығады да. Ал бұған құмыра жасау үшін арнайы саз балшықты бір жерден алдырасыз ба әлде? Негізі иә, біздер мына Россиядан алдырғанбыз, Ресейден. Ресейден. Иә. Арнайы сол ыдыс жасауға, сосын жаңағыдай әртүрлі бұйымдар жасауға арналған саз балшық. Өздер неге Россияда көп сұрайды, сол бізде Қазақстанда жоқ екен деп. Бізде Қазақстанда бар, бірақ өкінішке орай бізде көп жарамай ма? Жарайды, жасауға болады, бірақ бізде краскалар жоқ. Беретін түстері. Біздер Россиядан, допустим, Украинадан аламыз, ар жақ европейский балшықтар да бар, саз балшықтар. Оны бірақ оларда краскалармен бірге жүреді да. Сосын өздерінде керамикада негізі жаңағыдай нюанстары көп та. Бір-біріне келмейтін жағдайлар болады, бір температурны жаңағы обжиктері бар әртүрлі. Себебі қанша дегенмен пасуда, сосын ондай жаңағыдай тонкостарды
талап етеді да. Сосын бізде өкінішке орай Қазақстанда краскалар жоқ. Сосын шет елден алған баға, Қазақстанда алған баға бірдей. Сосын бізде жаңа краскамен барлығын бірге шет елдердің сапасын алдырамыз. Иә, сапасын алдырамыз, иә. Жақсы. Енді бұл керамика өнер түріне өзіңіз айтқандай 4-5 жастағы кішкентай балалар да келе бастайды дедіңіз. Yeah, yeah, yeah. Жалпы талап бар ма? Осындай жастан 10-шы жасқа дейінгілерге арналған деген әлде жоқ? Кез келген жастағы тұрғындарға айналысуына болады. Yeah, ондай шектеу жоқ, иә? Бізде шектеу жоқ. Бізде осындай енді керамист оқытамыз деген анау жоқ бізде. Осы келіп бізде адамдар келіп көреді, жасайды, ұнаса ары қарай алып кетеді. Біздер бәрі білгенімізді үйретеміз, көрсетеміз. Бірақ бұл енді бір хобби есебінде бос уақытын өткізуге мына бізде көп ата-аналармен келеді, балаларын алып келіп бірге қатысады. Мынау бір енді отбасымен бір осындай бір демалыс күндерін өткізген, бала шағымен бірге болып бір заттар бұйымдарды жасап, ол деген жақсы нәрсе ғой. Қазір бізде енді айтып атады осы көп баратын жер жоқ дейді осы. Сосын жаңағыдай енді бір отбасылық бір қалай айтсам болады, отбасылық жаңағы мереке жаңағындай праздниктер деген сияқты күндер өзі келіп бір жасап көреді. Енді Асхат мырза, құпия болмаса дәл осындай құмыра жасайым деген ниеттілерге қойылатын ақы қанша? Әлде тегін бе? Тегін үйретпейтін боларсыз? Жоқ, ақысы бар. Бізде себебі оның материалдары жаңағыда айтып кеттім ғой, заказбен алдыртамыз. Бұлар да арзан емес. Сосын мына пештер, бұлар да енді гончарный круг, сосын жаңағы муфельді пештер жүреді. Бұлар да енді жаңағыдай үлкен сапада болғасын, бір жақсы бағасы да енді қымбаттау болады. Сосын бізде енді бәрі жеке өзіміз енді қалай айтсам болады, өзіміз осыны ашып ізденіп не қылдық. Бізде енді шыны керек кішкене енді үкіметтен поддержка болған жоқ в плане творчества осы бағытта да. Өзіміз күшімізбен өзіміз не қылып ашып осылай көмектесетін былай ізденіс үстінде жолдар, иә, осындай дәрежеге жеттік деп ойлаймын. Сонда бізде мастер класстың ақысы бар. Детский бізде 4,5, взрослый 6,000. Енді ол бізде де жыл сайын материалдың бағасы да өседі, бірақ сол қол жетімді болсын деп әкем пока. Енді шеберлік сағатының құнын айтып отырсыз, ал бір рет көріп қызығушылық танытқан жандар сол баға? Сол баға. Жақсы. Енді Тұрсынбек мырза, әріптесіңіздің қолға алған өнеріне сіз қандай баға бересіз? Жалпы қазір қалада ауқымы қалай? Енді дейтін бұл құмыра, қыш құмыра дейтін бізде 18-ші ғасырдан кейін құрып кетті ғой Маңғыстауда. Негізі мына Ресей империясы келді, содан кейін бұлар бәрі қолөнер дейтін көп біраз қолөнер жоғалтып алды. Оның ішіндегі мынау қыш құмыра дейтін абсолютно жоқ болып кетті негізі. Былай қарап кезінде мына жаңағы қызыл қала дейтіндер баяғы ескі нелер табылып жатыр ғой, иә, вот алғашқы ескі жаңағы сарайларда сол жерлерде мысалы табылып жатыр құмыралар. Оны бізде кезінде жасаған, иә, ұлы жібек жолы бойында жасаған табылған. Енді бұны дейтін осы жаңағы Асхат бауырым енді жаңа алып келіп қайтадан дамытып жатқан несі, өзі дамытып жатыр уже. Енді бұған да дейтін бұл өзінің еңбегімен, мен де көріп жүрмін, жаңағы шетелдерге барады, жаңағы сайттардан барып сұраныс сұрайды, мен қатысуыма бола ма, жаңағыдай симпозиум деп айтады, жаңағыдай белгілі жаңағы өнер осы қыш құмыра болсын, суретшілер болсын, бәрі жиналатын жерді симпозиум деп айтады. Сол симпозиумға қатысуға көбінесе дейтін өзіміздің есебімізбен
өзіміздің өнерімізді шыңдау үшін соған қатысамыз. Ол дейтін жыл сайын болып тұрады көп жерде, мысалы дейтін шетелдерде ай сайын болып тұрады. Енді өткенде дейтін Асхат бауырым айтам, мен сен давай былай жасайық, осы осы қышқа байланысты осы бүкіл Қазақстанды жинек, кімдер бар, солардың бәрін жинап бір симпозиум ұйымдастырмаймыз ба, қарайық, сұрастырайық, бізге қарайтын мәдениет басқармасы ма, солардан сұрастырып көрейік, қалай болады екен, не айтады екен бұл кісілер. Осындай жаңағыдай қайта жаңғыру деп айтамыз ғой бұны. Жаңа бастамасы. Жаңа бастамасы, жоғалып кеткен затты соның қайтадан жаңа бастамасы. Ұсындыңыз. Соның дейтін бір-екі жерлерде көрген кезде айттым, жалпы басқарманың бастығына да басқаларға да айтып жүр. Бұлайдан да айтып жүр. Енді білмеймін, көреміз, енді болашақта бұл дейтін ауқымды дейтін жолға түсуі мүмкін. Өйткені дейтін барлығы қызығады, өйткені барлығына керек. Бастама жақсы ғой жалпы. Бастамасы жақсы. Кез келген тұрғын қолымен дайындап қоймай үйіне алып кетеді, және бұны сый ретінде де сый ретінде де ұсынуға да болады. Сосын дейтін жаңағыдай таңертең мен дейтін өзіме дейтін өзім отбасыма дейтін алдым. Таңертең шай ішкен кезде баяғы ауылдағы дейтін кесе бар, қызыл кесе. Дәл сол кесе тез суиды, қолыңды ыстықта болмайды. Кәдімгі ішіп іше бересің. Жаңағы қазіргілер ыстық болса қолың күйеді, ондай емес ол жерде. Специально өзіме заказ беріп қойғанмын. Өзіңіз дайындап көрдіңіз бе қолыңызды? Мен енді үйреніп жүрмін. Енді пока өзім дайындаған жоқпын, былай өзім үйреніп жүрмін. Түсінікті. Жұмыстарын жалғастыра береміз. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз, студиямызда қос суретші, шебер, керамист және тікелей эфирде Асхат мырза құмыра дайындап жатыр, ал Тынышбек мырза мұнаймен картина, нақтырақ жылқының суретін бейнелеп жатқан жайы бар. Енді жігіттерге біз сәттілік тілейміз. Қазір азғантай музыкалық үзіліс жасайық. Бейнеклиптен соң эфирге қайта ораламыз. Хабарласыңыз, тақырып бойынша ой пікірлеріңіз болса, WhatsApp әлеуметтік желісі де онлайн жүйеде. Арнамыздан алыстамаңыз. Арнамызға енді қосылған телекөрермендерге қайырлы күн дейміз. Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде Орта толсын бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Естеріңізге салайық, қымбат көрермен, бізде бүгін студиямызда қонақта он саусағынан бал тамған қос шебер суретшілер. Ендеше сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Енді Асхаттың жұмысына қарасақ, сыртта енді құмыраның мүсіні көрініп келе жатқандай. Жалғастыра беріңіз. Енді Тынышбек мырза, қазір енді жалпы бейнелеу өнерінің сурет салу кескіндеменің біздің облыста, қаламызда даму деңгейі қалай, және қандай мәселелер бар осында? Енді бізде енді сурет мәселесінде ішіндегі бұл енді Маңғыстауда ең кенже дамыған, Маңғыстауда жалпы Қазақстанда ең кенже дамыған ғой. Бірақ оның ішінде енді біз өзіміздің өмірімізде бар, салам менмін деген, салам деген суретшілер бар, бірақ сәл-сәл бір кішкентай бір қолпаштап бір жіберсе жастарымыз бар. Одан кейін жастардан кейін кішкентай жаңа бітірген оқушылар бар, студенттер. Сол кісілер дейтін студенттер мысалы дейтін оқуды бітіреді, басқа салаға кетіп қалып жатыр қайта-қайта. Аяқсыз қалдырады. Бітіреді, дипломмен келеді, тым жақсы болып басқа салаға кетіп қалады. Ол нені себепті білдіреді? Өйткені ол бізде сурет өнері дейтін қолдау мәселесіне төмен болып тұрғаны. Болашағынан үміт үзеді ғой, айтқандай. Олай айтқандай, ол дейтін өз үмітін үзді. Мықты-мықты дейтін, мен өзім дейтін 12 жылдан бері өнер колледжінде жұмыс жасаймын. Ол жерден дейтін мен дейтін бір 40-тың шамасында шәкірттерді шығарып салдым. Бірақ көбісі 90% десек те артық етпейді. Бет бұрып, басқа салаға бет бұрып кетеді. Ол дейтін мұнайшы болып кетеді, біреу жаңа басқа салаға кетеді. Өткенде бір оқушыны осы 2010-да бітірген бе екен, 2011-де бір оқушыны көріп болдым, больницада жұмыс жасап жүр. Не жасап жүрсің десем, поставщикпін. Сурет не болды десем, сурет жоқ болды. Енді суретшіні бітіріп қана қоймай, болашақта енді заманауи бағытқа түрлендіруге болады ғой. Мысалы, муралдарды айтайық.
сіздердің және Аймұраттың қолынан шыққан дүние ғой мысалы. Енді, сол сияқты жалғастыра беру. Әрине, жалғастыра беруге болады ол затты. Енді дейтін, мысалы, моралдың өзін айта кететін болсақ, оның өзі де дейтін үлкен бір. Жаңа Аймұрат бауырым дейтін неше жылдан бері айтып келді ол затты. Морал салу керек. Осындай кісілердің бейнесіне салу керек. Осындай кісілер танысын. Деп қанша жылдан бері айтып келді ол затты. Каждый жаңағыдай мәдениет басқармасы болсын, басқа да басшылар болсын. Жалғыз мәдениет басқармасын дейтін кінәлағым келмейді. Өйткені дейтін ол кісілерінде өздерінде шаруалары бар ғой барлығында. Басқа да қарайған біраз адамдарға айттық. Осындай, біздің осындай заттарымыз бар. Қараңыз, мұны осы тұлғалар тұрса, бүкіл Маңғыстаудың адамдары біледі. Уже енді қазір қараса, қазір дейтін салды. О, деп бәрі дейтін, қосапалақтап отыр, бәрі уже кім, ана жерде кім бар, қалай екен. Мына орыстар көбінесе біле бермейді сол затты. Сол арнайы сол жерге қойдық. Мысалы, орыстар уже қазір біліп отыр сол кісілерді. Мысалы, қарап отырса. Мурал арқылы тани бастады. Иә, тани бастады. Сол тұлғаларды тани бастады. Әбіш атамыз кім, Фариза апамыз кім. Сол жердегі дейтін үлкен-үлкен тұлғалардың бәрін танып бастады. Міне осы затты біздер дейтін айтамыз барлық идеяларды, бірақ соны дейтін сәл қолпаштап жіберетін адам болса, оны дейтін істеуге табылады. Жаңағыдай бітірген балдарды да тартуымызға да болады. Біздің өзіміздің қолымыздан бірталай шәкірттер кетті. Біраз оны студенттерді оқытып, жоғары оқу орнына дейтін жаңағыдай түсіп жатқан студенттер бар. Жоқ емес әрине. Бірақ олар көрмесе сол жерде қалып қойғысы келеді. Мына жерге келмей. Мен оларды ұрсам, келіңшеш мұнда, дамытайық. Оны дейтін жеке мен жаңа бір екі-үш адам дейтін сөйлегеннен ештеме шешпейді. Бәріміз жиналайық, бәріміз сөйлесейік болды. Сосын бізде мынандай зат бар ғой. Мақтау дейтін жақсы көреміз ғой, қазақ дейтін. Мысалы мен дейтін Асхатты мақтап, мақтау қағазын берсем, уже маған ол мені қолдайтын болады да. Ондай зат жасамауымыз керек. Егер де менің дейтін бір минус жағымды көрді ме, айту керек. Әке, мына жер жарамайды мынау дейтін. Мынандай зат жасауымыз керек. Былай болмайды деп айту, ба, өйтіп айта алмаймыз. Сонысымыздан тіліміз қысқарып қалады көбінесе. Сол себепте мен өзім де көбінесе дейтін жаңағыдай марапаттарға көп бармаймын. Жаңағыдай құрсыншы, мен дейтін айтуым керек ол заттың бәрін. Анау шақырады, мынау шақырады марапатқа. Сосын көп барғым келмейді, көп жолағым келмейді. Жоқ, рахмет. Енді сөзіңізден аңғарғанымыздай, суретшілерге қолдау керек. Мына сурет өнерін көтеруіміз керек. Өйткені Маңғыстауда көбінесе Маңғыстау дейтін артта қалып қоя береді. Көп жаңағыдай симпозиум деп айтамыз ғой, жиналыстар, конкурстардан көбінесе артта қалып қоя береміз. Или естімей қаламыз, мысалы. Біздер естімей қаламыз көбінесе. Оның дейтін біздің үстімізден қарайтын жаңа мәдениет басқармасы ма қалай? Вот, солар или болмаса басқа сондай арнайы сондай мекемелер, солар жұмыстану керек қой. Мысалы, құмырама, құмырамен де бұл өйткені дейтін ол жерде отырған адам жан жақты болу керек. Барлығында бірдей ұстау керек. Біреуін дейтін жоғары көтеріп, біреуін төмен ұстап тастайтын болмайды. Өйткені бәрін бірдей тең қарауымыз керек. Түсінгенім, бетін қақпай белін буатындардың қатары көбейсе екен деген ұсыныстарыңыз бар. Енді сурет дегеніміз бұл өнер, өнер бұл мәдениет, мәдениетсіз ел болмайтыны белгілі. Сондықтан да бізде тілекшіміз қолдау тапсын, шәкірттеріңіз басқа салаға бет бұрмай, іздеріңізді жалғасын деген тілегіміз бар, ниетіміз бар. Енді Асхат мырза, дайын болған сияқты? Иә, дайын болып қой. Енді бұл құмыра. Құмыра. Әзірге енді кеппеген, кебу үшін жоғарыда айтқандай уақыт керек. Уақыт керек, иә. Жобамен осындай көлемде құмыра 4-5 күн кебеді. 4-5 күн кебу бар. Себебі біздер асығып печке ерте салсақ, ода болмайды. Себебі ылғалдың бәрі шығу керек. Жаңағыдай енді 4-5 күннен кейін нақты ылғалды бәрі шығып, құрғап, сол кезде ғана сала аламыз печке. Енді дәл қазір мүсінін жоғалтпас үшін дәл осылай қалдырасыз ба, әлде жоқ? Кептіріп қоятын орындар болады. Негізі арнайы сын болады. Осымен былай кесіп алып тастаймыз. Сосын жаңа бір кептіретін арнайы
полкалар бар, сонда қоямыз. Кебет. Енді, мынау қазір жұмсақ, алдын ала бір кішкене мындай бір строительный фен дейміз ғой, кішкене сәл кептіреміз. Қолға ұстауға алуға болатындай. А қалғаны ол саз балшықтың, жаңа бұйымның өзі кебетін. Жақсы. Керемет, енді мынау қарапайым тілмен айтқанда, қара балшыққа жан бітіріп, дәл осындай мүсін жасаған сізге ерекше ризамыз. Енді алдағы мақсат жоспар қандай? Сұрайын дегенім, енді жоғарыда Тынышбек мырзаның ұсынысы қалай болады? Енді республика бойынша керамика өнерінің басын құрап жүргендер көп емес шығар енді. Олармен байланыс бола ма? Иә, жаңа осы Тынышбек айтып кеткендей, жоспарлар көп. Қазір бізде әртүрлі симпозиумдарға да не істеп жатырмыз. Анағындай әртүрлі жан жақта керамистермен араласып келеміз. Мына Әзербайжаннан бар, Өзбекстаннан, Россиядан негізі байланыстамыз. Осы былтыр айтып кеттім, Шымкентте болды. Шымкентте біздер жаңағыдай сол симпозиумға қатысып, олардың жаңағыдай мәдени басқармасы оларды қолдап, биылға негізі международный симпозиум ұйымдастырайын деп жатыр Шымкентте. Бізде де енді осы Маңғыстауда неге өзіміз жасамасқа, жаңағыдай осы Тынышбек айтып кеткендей, суретшілер болсын, керамистер болсын, бір үлкен бір жобада симпозиумдар өткізуге болады. Осы Ақтаудың қаланың, Маңғыстаудың тұрғындары оны көріп, бағалы, қызықтап келсе болады. Сондай жоспарлар бар негізі. Сосын енді жеке өзім шеберханамды айтсам, бізде производство болды дедік қой. Қазір біздер енді кішкене мекен жайымызды өзгертіп, басқа жаңадан шеберханаға көштік. Енді шеберхана бөлек мастер-класс өткізетін, сосын производствоны әдейі арнай бөлек. Өндірістік шеберхана, сондай бір жоспар бар. Сайыс өткізу ойда бар ма? Конкурс негізінде. Ақтаудың, Маңғыстаудың жас керамистері дейміз, жас қолөнер шеберлер арасында. Жоспарда бар ғой? Бар, бар. Жоспарда бар. Бізде негізі әр идеяға қараймыз, әр идеяны қолдап тұрамыз. Біраз ұсыныстар болады. Осылай бетек, сетек деп жаңағыдай бір айтады ұсыныс айтып. Сол кезде мүмкіндік келгенше бәріне ұсынысты қабылдайсыздар. Қабылдаймыз. Сын пікірлерді де қабылдайсыздар. Жақсы. Енді әрине сын пікір дейтін керек қой. Олсыз дейтін адам дамымайды. Олсыз өнерің шықпайды. Ол дейтін әр дайым дейтін екі жақты да, екі тарапты да тыңдау керек. Сынды да тыңдау керек. Мақталып да тыңдау керек деген сияқты. Сол ғой. Енді біздер қазір енді жастар дейміз ғой. Енді бізден кейінгілер енді жас буындарға енді өзіміз бұлай шығарып, жаңағында басқа жерден суретшілерді шақыртып, мысалы айына бір рет бір басқа облысының суретшісін шақыртып, жаңағындай союз художник, еңбек сіңірген художниктерді шақыртып, жастарымызбен таныстырып, соның шеберліктерімен таныстырып, жаңағы үлкен суретшінің студенттеріміз бар, басқамыз бар, солардың бәрін таныстырып, арқасында сонымен жұмыстанып отырық. Бұйырса осы алдағы аптада Бақнұр Бүрдісбеков дейтін ағамыз келеді, Астананың суретшісі, Қазақстан суретшілер одағы, бірнеше республикалық, халықаралық деңгейде, әлемдік деңгейде көрініп жүрген суретші. Соны бұйырса шақырып отырық. Ертең құдай қаласа, алдымыздағы күндері бұл басталады. Өзінің дейтін шеберлік сағаттарын көрсетеді. Жалпы келем дейтін адамдар болса, ол әрдайым. Жақсы. Енді суретіңіз аяқталды ма? Енді бұл енді дейтін бұл айтқанда жаңа қысқа уақытың ішінде дайындалған сурет қой. Бұл жаңағы айттың жылқы өзіндік бір стиль мен деген сияқты мұнай мен бұлай салынған жұмысым.
енді наброска деп айтамыз, нобай, долбар, нобайлар деп айтады қазақшасын. Ну, сол бы сетіліктер біз дегенім. Бұл жерде дәлме-дәл емес, просто жаңағыдай қолды тек тигізіп, өзінің дейтін жаңағыдай жылқының бейнесін көрсету, характерін тауы дейдім сол. Вот сол моментінде бергенім азғантай. Бұны енді осында сіз мереке өзіңе дейтін берсем. Ой, рахмет. Енді бұл картина ерекше, өткені картина, жай картина емес. Бұл қара алтынмен, Маңғыстаудың қазыналы байлығымен салынған сурет деп білеміз. Рахмет, құрмет мырзалар, ағалар, уақыт бөліп студиямызға келгендеріңізге алғысымыз шексіз. Енді уақытымызда таяп қалды, өкінішке қарай айтатын әңгіме көп еді. Дей тұрған менде түйін сөз болсын. Енді бұндай картиналарды әлде үздіксіз сала бересіздер. Бірақ енді шетелден де тапсырыс түсетін болар сіздерге. Енді әлеуметтік желіде кезіп жүрген видеолар бар, әңгімелер бар. Маңғыстаудың суретшілердің суретін шетелге тасымалдау болмайды деген. Енді негізінде дейтін, мына шетелден тапсырыстар көп түсет, бірақ оны шетелге біздер жіберуіміз үшін музей ма или мәдениет басқармасынан арнайы қағаз керек. Рұқсат қағаз. Рұқсат керек. Жеке суретшінің қағазын ол жарамайды ол жерге. Ертең мысалы халықаралық әуежайға барған кезде, шетелге шыққан кезде олар міндетті түрде мына картинаны тексереді. Бұл не картина? Қайдан шықты? Соның бәрін тексермеу үшін арнайы сондай бір қағаз болса, жаңағындай бұл ондай қатты құндылыққа не істемейді деген сияқты, құндылығы ондай қатты жоқ деген сияқты, сонда арнайы қағаз болса өзім, сол басқармалардың солар беру керек, Маңғыстаудың басқармасы. Жақсы, олай болса, өнерлеріңіз үстем болсын, әрі қарай жандана берсін, жалғаса берсін, әлемдік деңгейдегі шын шебер атануларыңызға тілектеспіз. Рахмет, сәттілік тілейміз. Рахмет көп. Қадірлі көрермен, Орта Толсын бағдарламасының кезекті санын осымен аяқтаймыз. Кештеріңіз, күндеріңіз сәтті өтсін, күнде жүздескенше.